қазір жағдайда сайлау қалай олар артын ала жоспарлады, негіз солай болғал жатыр. Қазақстандағы соңғы үш сайлауды бақылаған азаматтық белсенді Ерсін Құдияровтың сөзінше, биліктің жаңа қаулысында тәуелсіз бақылаушыларға кедергі көп, және осы арқылы олардың құқығын шектемек. Бір адам барып, кабинкаға кіріп, сосын барып, жәшікке 5-6 бюллетен салғалы жатыр. Сіз оны көріп тұрсыз, және оны түсірейін деп атсыз. Соны келіп сіз ол адамнан алдын ала келіп сұрау керексіз. Кешіріңіз, сіз мұнда бірнеше бюллетен салғалы жатырсыз, мен соны сізге фото-видео жасап беруге болады ма маған деп. Қалай бұл жағдай? Сол жағынан бұл негізі әртүрлі басқа жандарға да қайшы келеді. Ерсін Құдияров Қазақстанда сайлау қарсаңында бақылаушыларға қатысты талаптар үнемі өзгеретінін айтады, бірақ бұл жолы бұрынғыдан қатая түскен. Сөзінше жаңа құжат жеке адаммен қатар үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына да тұсау салады. Қаулыда тәуелсіз бақылаушыдан сұралатын құжат көп. Билік тәуелсіз бақылауды да саясиландырып жіберді деген бақылау жобасының үйлестірушісі мұны биліктің қорқынышы деп есептейді. Саяси алаңда барлық партияларды деп айтсақ болады тазалап бітті, тіл алмайтын, айтқан көнбейтін, ешқандай өзіндік бір мінез көрсететіндей партия қалған жоқ. Келісуге болады, тапсырма беруге болады, айтқан істетуге болмайды. Ал айтқанмен жүрмейтін, айдағанға көнбейтін жалғыз ғана бір пул қалды, ол тәуелсіз бақылаушылар. Келісе алмаймыз ба? Онда біздің ше болады деген басқаша бір қадам. Мен тек осылай ғана түсінемін. Қазақстанда өткен әр сайлауда тәуелсіз бақылаушылар заң бұзып жатқандарды үнемі әшкерелеп отырады. Бюллетендерді топтап салу, дауыс санауды бақылау процесіне кедергі келтіру сынды оқиға көп. Сайлау әділ өтті дейтін билік олардың шағымына байланысты ешкімді жауапқа тартпаған. Ал батыс бақылаушылары Қазақстанда бұған дейін болған сайлаудың бәрін демократия талаптарына сай емес деп бағалаған. Әзірмен Мұхитқызы, Тимур Айтмұхамбет, Азат Ньюс.